Елордада Ұлтұстаз Ахмет Байтұрсыновтың 150 жылдығына арналған соло веломарафон өтті. Астаналық велошабандоз Ернат Мелісұлы өзінің бастамасымен Қазақстан рекордын жасамақшы. Яғни бұл ел тарихындағы алғашқы қысқы марафон. Қайраткердің 150 жылдығына орай әуесқой спортшы 150 шақырымды бағындырмақ. Қашықтықты 10-12 сағатта еңсерем деп отыр. Велошабандоз шара арқылы Ұлтұстазының өмірі мен шығармашылығын, одан кейін салауатты өмір салтын насихаттамақ. Бұл тек қана бастамасы. Осы велошерді бастағанымен жыл бойы бізде шараларды студенттердің арасында, жастардың арасында, оқушылардың арасында кәдімгі кездесу өткізіп, шеберлік сабағын өткізіп, кәдімгі презентация жасап, соны насихаттаумен айналсам. Және бірінші кезекте өзім танимын, бұл кісі адамзатқа ортақ тұлға, тек қана қазаққа емес.